Өнер тәңір сия, бойға біткен қасиетті танып, оны дамыту, ерекше сезімнен туған ән нұрғағын тыңдаушыға жеткізіп, көкірек көзін оята білу кез келген өнер адамдарының қолынан келе бермейтін қасиет. Мінекі қымбатты телекөрермен, Ернар Айдардың орындауындағы тамаша әнді тыңдадыңыздар. Оңтүстік телеарнасын енді ғана қосқан көрермендер болса, қайырлы таң тілейміз. Бізге кеп жайғасқан қадірлі қонақпен таныс болыңыздар. Фитнес-тренер Таңжолпан Қаржаубаева. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте керемет. Рахмет сіздерге. Ерте тұрушылардың қатарынан шығарсыз? Сағат 7:30-8 шамасында тұрамын, бірақ бүгін сіздер үшін, халық үшін кішкене ерте тұруға мәжбүр болдым. 12-де тұратын сәттер бола ма? Ерте. Әрине, пендеміз ғой. Кейде өзімізді еркелетіп, солай 12-3-ке дейін жататын кездерімде болады. Әрекелді енді фитнес-тренер деп айтып жатырмыз ғой. Қазіргі таңда Шымкент қаласының тұрғындарының спортқа деген қызығушылығы қандай? Қазіргі таңда шын мәнінде күннен күнге мен өз әйел адамдар арасында спортқа, соның ішінде әйел адамның ең керек направление дейді ғой, бағытындағы созылу жаттығулары, йога сынды бағыттар өте кең ауқымда орын алып жатыр. Тіпті бізде дендросаябақта күнделікті йогадан азанда тегін мастер-класс сабақтарда болып жатады. Сол себепті өте көп әйелдер өздеріне жақын бағытты ұстанып, өз денсаулықтарына көңіл бөліп жүрген. Фитнес залына барған кезде ең алдымен неден бастау керек? Сонымен бірге қандай қателіктер болуы мүмкін? Осы тұрғысында бір тоқталып өтсеңіз. Өйткені әрбір адамның дене сымбаты әдемі болуын кімде болса қалайтындығы белгілі. Дұрыс айтасыз. Фитнес залға не шын мәнінде бастаудың ең бірінші қадамы ол ниет. Неге ниет? Ең бірінші не үшін деген сұрақ туындау қажет. Шын мәнінде менің қалауым ба? Немесе басқалардың маған менен қалайтын қалауыма. Мысалы, көп жандарда, ел адамдарда комплекс болады, басқалар мені солай ойлайды, жоқ мен азуым керек, немесе мен басқалар мен туралы ойымнандай, жоқ мен бір жерінде өзгертуім қажет. Әрбір әйел адам өз үшін өзгеріп, сол нәрсені өз үшін жүректен қалау керек. Сонда айтады ғой, қалау ол нәтиженің 80%. Шын мәнде қалай білу. Барлық нәрсе ең бастысы ниетке байланысты болып табылады ғой енді. Таңертеңгі уақытта көбінесе қандай жаттығулар жасаған абзал? Енді сіз нәзік жандыларды спортқа баулайтын азаматша ретінде айта кетсеңіз. Ең бірінші айтарым, ол біздің денеміздің барлығы бұлшық еттеріміздің жаттықтыруын талап етеді. Тіпті бетке арналған жаттығулар бар, мюнинг деген естіген шығарсыздар. Сондай-ақ ішкі ағза массажы деп айтылатын, қазіргі таңда кең ауқымда орын алған вакуум деген жаттығуымыз бар. Вакуум дегеніміз ол йогадан алынған, яғни күнделікті азанда аш қарынға бір стакан суды ішіп, ішімізге массаж жасау. Сонымен бастаған жөн, ары қарай кішкене әрине жұмысқа асып тұрғандықтан көп адамдар 10-15 минут ары кетсе, жаттығуға көңіл бөлсе болады, растяжка, созылу жаттығу. Фитнес-тренер болуыңызға не түрткі болды? Шын мәнінде мен осы уақытқа дейін 18 жасымнан бастап ағылшын орыс тілдерінің мұғалімі болып жұмыс атқарып келдім. Дегенмен би, осы бағыт, подросток сондай бір кездерден бастап өзімнің жаныма жақын болған. Айналыстым дегенмен ол кездер білесіздер. Сүйікті хоббиларым бірдеп айтып қалды. Хобби болып есептелінді. Бірақ Марк Твен айтады ғой, адам өмірге келгендегі ең бірінші өзінің туған күні, және де екінші өзінің не үшін келгенін түсінген күні. Сол себепті әр адамның өзінің предназначениесі болады, және бұл би, әйел адамдарымен жұмыс істеу, осы бағытта оларға мен
көмек беру, энергиямды беру, энергия алмасу, менің предназначением деп айтсам да болады. Бәсекелестікті қалай жеңес? Адам өзі үнемі жетілдіріп тұруға жетпей? Өте қиындау, өте қиындау, себебі іштегі екі қасқырды тамақтандырудың, сол қасқырды көбірек тамақтандырып қоямыз, басқа өзіміздің бәсекелестерімізді ойлап. Дегенмен, бұл өмірде ең бастысы түсінуіміз қажет. Әрқайсымыз өзіміз индивидуалды түрде керемет жандардың біріміз. Басқалармен бәсекелесуім керек жоқ. Менің де өзімнің авторлық методикам бар. Биге келсек те, тілге келсек те, сол бойынша соны бағыттап, сол бойынша жұмыс жасаймын. Қазіргі таңда соның бірі тек би ғана емес, дәл осы фитнес емес, сонымен бірге дәл осы тілдік үйретуді де алып жүрсіз, яғни шет тілі, ағылшын тілі, орыс тілі. Егер сізге жазылам деушілер болса? Жазылам деушілер болса, бізде қазіргі таңда онлайн бағытқа өтіп жатырмыз, онлайн сабақ беруге. Екі айлық методикамызбен жұмыс жасайтын өзіміздің жалпы авторлық методикамыз бар. Ол деген сөз қазіргі таңда мектепте де ағылшын тілін грамматикасын өтіп көп білім аламыз. Дегенмен практикаға келген кезде ол сөйлеп кету өте қиын. Сол себепті біздің басты мақсатымыз әр адамға түсіндіру, яғни адам жүзгісі келсе, тек жүзіп бастау керек. Тура солай сөйлегісі келсе, сөйлеп бастау керек. Екі айдың ішінде тұрмыстық деңгейдегі ағылшын, орыс тілдерін кез келген адам үйреніп кете алады. Сіздердің енді басқа оқу орталықтардан ерекшелігі қандай? Басқа оқу орталықтарынан ерекшелігі қысқа әрі қысқа мерзімде тұрмыстық деңгейдегі 80%-дық практикамен өтетін сабақтарымыз. Құлшыңыз қандай өзге тілді үйренуге деген? Қазіргі таңда өте жақсы. Себебі көптеген ағылшын тіліне келетін болсақ, көптеген жастар шетелге барып оқуға бағдарламаларға қатысып жатыр. Көптеп жиі сіздерге жазылып тұр? Әртүрлі. Ерекшелігі біз 7 жастан бастап қабылдаймыз, жас ерекшелігі кете береді. Тіпті 60 жасар кісілерге келіп қатысқан өте керемет. Фитнес тренерсіз, би үйретесіз, сонымен қатар тіл үйренем деген жандарға орыс тілін, ағылшын тілін үйретесіз, осылардың барлығына қалай уақытта бас, қалай бос уақыт болу ма өзіңізде? Өзімде әрине бос уақыт болады. Адам өзінің ісін сүйіп қалап жұмыс жасаса, онда әрдайым барлық діттеген мақсатқа жетуге болады. Да, дұрыс айтасыз. Енді фитнес деп жатырмыз қой жалпы. Енді бізді көріп отырған қаншама қыз келіншектер бар. Фитнес десе дене сымбатымызды әдемдеу. Ал фитнес болғаннан кейін тек қана жаттығу жасап қана арықтап қоймай, сонымен бірге дұрыс тамақтана да білуіміз қажет. Осы тұрғысында өзіңіздің ой пікіріңізді білсек. Шын мәнінде менің қазіргі таңда үйретіп жатқан, беріп жатқан сабақтарымда бізде әртүрлі бағыттардан алынады. Жаңағы силовые жаттығулар, созылу жаттығулары. Сонымен қоса дұрыс тамақтану жағында да кеңестер беріліп отырады. Ол өте маңызды нәрсе өзіңіз айтқандай. Ең бастысы жаңағы вакуум бар ғой, соны міндетті түрде жасап тұру қажет. Вакуумда кейбіреулер дұрыс жасамайтындар бар. Дұрыс айтасыз. Кей жағдайда вакуумды да жаңағы мамандарға барып оқып үйренбесе, ол көп іштегі противопоказаниялар бар, сондай ақ іштегі жамбас бұлшық еттеріне зиянын тигізуі мүмкін. Сол себепті міндетті түрде мамандардың қолына барып үйренген абзал. Фитнес залына барған кезде ең бірінші дені ескерген абзал. Фитнес залына барғанда айда айтып бақшы дұрыс тамақтану, себебі фитнесқа басқа ниетпен барып, азу ниетмен барып, дегенмен фитнестан соң тамақ жағы дұрыс болмаса, тамақтану, ол да керіс нәрсе. Қандай тағам түрлерін
ішу керек соған да бір ауыз кеңесіңіз болсын, фитнес маман ретінде. Білесіз бе, бұл тақырыпта да әр адамға жеке, организмне қарай әр адамын жеке жұмыс жасау керек. Обследование, яғни анализдер тапсырылып, сол арқылы жұмыс жасау қажет. Көбінде қазіргі жастарымыз фастфуд тағамдарын тұтынады, иә? Әрине, өзімізде фастфуд жейміз, соның жасыратын түгі жоқ. Дегенмен қатты ол нәрсеге беріліп кетпеу қажет. Анда-санда өзімізді солай еркелетіп тұрсақ болады. Біздің айда жиі еркелететін өзін. Енді таңертеңгі уақытта қандай жаттығу жасаған абзал, көрсетіп жіберсеңіз? Көрсетуім қажет, иә? Вакуум жаттығу жаңағы, оны көрсету үшінен ішпен қазір кішкене басып жасауым қажет. Және де созылу жаттығулар міндетті түрде аяғымызға кішкене созылу жаттығын жасап, және де иық бұлшық еттерін жасауымыз қажет. Себебі күнделікті біздің барлық күшіміз, нагрузкамыз осы аяқпен иыққа. Иыққа салмақ түсетіндігі белгілі ғой. Ал енді дәл осындай компьютердің алдында отыратын жұмыс басты, кейде қозғалуға мұршасы келмейтін жандар дәл орындықта отырып қандай жаттығу жасауға болады? Кей жаттығулар бар. Иыққа және дене омыртқаға арналған. Себебі осылай отырып жұмыс жасайтын адамдар көп жағдайда омыртқадан, яғни сколиоздың пайда болуынан зардап шегеді. Ол сколиоз пайда болған кезде тіпті бас ауырады, тіптен ауа бармай. Кей жаттығулар бар, созылу жаттығулары. Келесіде мен сізге міндетті түрде көрсетем сол жаттығуларды. Оны болдырмау үшін, алдын алу үшін қандай жұмыстар істеуіміз керек біз енді? Маған жазылыңыз. Міндетті түрде айтам дейсіз ғой. Керемет. Бәрекелді, мінекі өзіңіздің кеңестеріңізден бөлісіп жатырсыз ғой. Барша көзқарақты көрермендерге таңғы тілегіңіз жолдап кетсеңіз. Тек қана денсаулық ең басты нәрсе ғой. Өзіміздің денсаулығымызға немқұрайды қарамай, әрдайым сұлу әсімбатты қалпымызда қалу үшін жаттығу жасап, салауатты өмір салтын ұстанып жүрек. Тек қана жақсылық тілеймін, әрбір отбасыға, Шымкент қаласының тұрғындары, бүкіл қазақ еліне тек қана жақсылық тілеймін. Сізді біздің көрермендер қайдан табады? Мен қазіргі таңда осы Байтұрсынов көшесінде Академия женственности деген клуб бар, сол жерде жұмыс жасаймын. Сол жерге бара қалсаңыз, мені міндетті түрде табасыз. Сіздер міндетті түрде. Әрине, енді бізде бара қалсақ, жазылып міндетті түрде бұл кісінің сыры құпияларымен сіздермен эфирде бөлісетін боламыз. Енді Таңшолпан, сіздерге келетін көбінесе нәзік жандылардың жас ерекшеліктері қандай? Жас ерекшеліктері шын мәнінде қазіргі таңда 20 жастан жоғары. 20 жастан жоғары. Бәрекелді, ең басты қымбатты телекөрермен салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылданыңыздар дейміз. Бізде бүгін қонақта болған фитнес тренер Таңшолпан Қаржаубаева өзінің кеңестерімен бөлісті. Міндетті түрде фитнес залына барып, дене сымбатына өзіңіздің денсаулығыңызға дұрыс көңіл бөлмейсіздер. Біз бағдарламамызды әрмен қарай өзді әрмен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.